Шыңғырлау ауданында белгілі сазгер Қайрат Темірғалидің 60 жылдық мерейтойына орай өлеңдерім ән болып қалықтаған атты байқау өтті. Облыстық сайыста 9 үміткер бақ сынады. Байқау шарты бойынша өнерпаздар сазгердің репертуарынан және патриоттық еркін тақырыпта ән шырқап шеберліктерін ортаға салды. Жаңағала, тасқалы, сырым, бөрлі және шыңғырлаулық өнерпаздар байқауда Қайрат Темірғалидің «Бақ құсым», «Шәмші қайда», «Астана ағорда», «Ақжайығым», «Көк туым», «Мен қазақпын» жаңағы әндерін шырқат. Өнер сүйер қауым композитордың туындыларын тыңдап, өнерпаздардың өнерін бағалады. Шара барысында аудан әкімі сазгерді мерейлі жасымен құттықтап, ел ағасына шапан жапты. Талант иесінің туған жерінде ұйымдастырылған облыстық ән байқауында шыңғырлаулық әнші Назерке Төреахметова бас жүлдені қанжығалады. Кеште,